Владислав Колесников, номер 70, Никита Баженов, номер 72, Дмитрий Шитиков, номер 77, Ян Сталин, номер 80. Телеканал «Казспорт» вновь приветствует всех любителей хоккея. Сейчас здесь, на Халык-арене, оглашают составы играющих команд. А это значит, что совсем скоро, буквально через 3-4 минуты, начнется очередной поединок. «Орлан» из Кокшетау против «Кулагера» из Петропавловска. Ну, тут, наверное, даже много рассказывать об этой игре не надо, потому что команды сражаются за выход в финал. Очень много будет зависеть в этой группе именно от этого матча. И, конечно, здесь борьба будет самая-самая отчаянная. Ну и плюс еще, да, еще один матч будет в нашей программе сегодня в 7 часов по столичному времени. На льду появятся Алматы и Темиртау, тоже команды из этой группы. И, собственно говоря, здесь идет такая интересная борьба за то, чтобы играть в финале, в матч за третье место. Комментатор наверняка вас познакомит с ситуацией турнирной таблицы. Что тут даже анонсировать, да, лишний раз ничего не приходится. Мы видим уже здесь на льду появились за моей спиной судьи. Это значит, что совсем скоро пригласят команды и поединок начнется. Ассаламу алейкум, құрметті спорт сүйер қауым. Қазспорт арнасы шайбалы хоккейден Қазақстан Республикасы кубогы үшін өтіп жатқан тартысты доданан тікелей эфирлер кезегін жалғастырады. Бүгін соңғы ойын күні топтық кезеңде, яғни командалар кубогы үшін таласатын және қола жүлде үшін таласатын мықтыларды анықтайтын болады. Сіздермен біздер қазір Арлан және Құлагер командалар арасында тікелей көрсетілімді және матчты тамашалаймыз. Яғни бұл командалар Б тобында өнер көрсетеді. Ал Б тобында үш командада әлі де болса финалға шығуға мүмкіндігі бар. Яғни тоқтала кетсек, жеке бүгін номинал түрде айдын қонақтары болып саналатын Петропавлдық Құлагер командасы қазір 7 ұпаймен Б тобында көш бастап тұрса, екінші және үшінші орында орналасқан Алматы және Арлан командаларында 6 ұпайдан бар. Яғни осы кездесу өте бір сонда шешуші, маңызды кездесу деп айтуға болады командалар үшін. Сондықтан біздер мен сіздерді өте қызықты, тартысқа толы, ең бастысы соғылған шайбаларға толы матч күтіп тұр деген ойдамыз. Ал рұқсат болса бірден командалардың бүгін қандай құрамда ойнайтынымен таныстыра кетсек, Арлан командасы ойында алғашқы минуттан қақпадан бастайтын 39-шы нөмірдегі Денис Перетягин, бірінші бестіктің ойыншылары 89-шы нөмірде Сергей Егоров, 7-шы нөмірде Станислав Боровиков, бұл қорғаушылар жұбы, ал шабуылшылар үштігі келесідей: 8-шы нөмірде Владимир Маркелов, 10-шы нөмірде Вадим Бердников, 77-шы нөмірде Дмитрий Шитиков. Назарларыңызда бүгін қазылық ететін бас төрешілер. Әрине, бұл жолақ жейді жейделі азаматтардан да бүгін көп мәселе шешіледі. Бұл кісілерге де байланысты, сол себепті барлығын жоғар деңгейде өткізеді деген ойдамыз. Сонымен қатар Арлан командасының келесі бестігі, яғни қорғаушылар жұбы 44-ші нөмірде Антон Казанцев, 70-ші нөмірде Владислав Колесников, шабуылшылар үштігі 21-ші нөмірде Дмитрий Батайчук, 86-ші нөмірде Ян Стари және 47-ші нөмірде Иван Киселев. Үшінші бестік ойыншылары қорғаушылар жұбы 32-ші нөмірде Петер Храшка, 36-ші нөмірде Яков Селезнев, 92-ші нөмірде шабуылшы Михаил Рахманов, 91-ші нөмірде Никита Иванов және 15-ші нөмірде Антон Петров. 4-ші бестік боландай: 17-ші нөмірде қорғаушы Айдар Құсайын және 37-ші нөмірде Владимир Гривенчиков. Шабуылшылар үштігі 72-ші нөмірде Никита Баженов, 88-ші нөмірде Альмухамед Ахметов және 68-ші нөмірде Владимир Боровков. Команданың бас бапкері Тушан Грегер. Міне, назарларыңызда. Я словакиялық маман өте сондай салқынғанды, бүгінгі ойынға толық дайын екені көрініп тұр. Ал Құлагер командасының сапымен Қазақстан Республикасы әнұранынан кейін таныс боламыз. Oh,
сегодняшний матч обслуживает. Ал сіздерге бүгінгі ойынды тамашалауға көмектесетін комментаторлар мен Азамат Мұратұлы және әріптесім Евгений Левкин. Всем привет, всем здравствуйте. Приветствуем вас из Алматы, где на Халык-арене проходит 6-й день Кубка Казахстана по хоккею. Сегодня заканчивается групповой этап. Очень интересная ситуация сейчас в таблице получается. Сегодня встречаются Орлан и Кулагер. Очень важная игра для них, для обеих команд, так как Кулагер на данный момент возглавляет в группе Б. На первой позиции идет Орлан, идет на третьей позиции. И между ними на второй позиции находится на данный момент хозяева льда хоккейный клуб Алматы. И Кулагеру, и Орлану нужна сегодня победа. Стартовую пятерку назову команды Кулагер. Номер 9 Ильгиз Нуриев, капитан команды. Номер 94 Кирилл Ласов. Номер 86 Михаил Попов. И пара защитников, номер 77 Альберт Гатин и номер 22 Родион Жарких. В воротах сегодня играет Андрей Янков. Ну и главный тренер команды Кулагер Олег Гущин. Что интересно, если Орлан выигрывает в основное время, это дает им первую позицию после победы. С 9 набранными очками они будут. Ну и все будет в итоге зависит от игры Алматы Темиртау. Так как у Алматы сейчас 6 очков, и если Алмата побеждает, то они, у них будут равные очки с Орланом, и тогда все будут решать забитые, пропущенные, разница шайб. Прошу прощения, поправочка, очные встречи будут важнее. Ну и если побеждает Кулагер, то и команда даже после победы Алматы будет играть в финале. Но если Алмата выигрывает, будет Алмата играть тогда за третье место. В общем, по всем показателям сегодня игра должна быть очень интересная. Обе команды хотят побеждать. Ну и Орлан сразу же побежал в атаку. Сразу обозначает, какая команда хочет забрать себе инициативу. Ну и Кулагер отобрал шайбу. Сейчас будет начинать свою атаку. Судя по раскатке, и обе команды заряжены на сегодняшнюю игру. Но вот пока шайба кочует от одной команды к другой. Игры сейчас будет бросание в средней зоне. В группе А, пока такая небольшая пауза, можно сказать, что Алтай Торпеда и Бейбарыс, которые играют сегодня, тоже будет очень интересная встреча. У Алтай Торпеда 8 очков на данный момент, у Бейбарыса 6 очков. Ну и они будут между собой разыгрывать, кто же выйдет в финал. Но там и подбирается Иртыс, который может запросто забрать у Бейбарыса второе место, если Алтай Торпеда выиграет у Бейбарыса в основное время. В общем, очень интересный сегодня игровой день получается. Все матчи очень важные с точки зрения выхода в финал и вообще выхода в плей-офф, где сразятся за первые и за третьи места. Много игры сейчас в средней зоне проходит. Команды немного осторожничают, пытаются пощупать друг друга. Ну вот Орлан отобрал шайбу. И нужно начинать свою атаку. Но не стали меняться, хоть и получается, что затяжная смена выходит.
Шайба снова из зоны, и снова нужно туда входить. Много-много игры сейчас в средней зоне идет. Вот сейчас и Орлан поменялся, и Кулагер поменялся. Ну и начинает раскатываться Орлан. Невысокие скорости сейчас на заре первого периода. Никуда пока не торопятся команды. Ну и с точки зрения турнирной таблицы, конечно, алматинские болельщики, алматинский клуб сейчас, скорее всего, болеют за Орлан, так как только победа Орлана дает шанс Алмате выйти в финал. Но пока команда особо никуда не торопится, повторюсь еще раз. Только вот на первой минуте Орлан попытался атаковать, даже бросил пару раз поворотом. Ну и с тех пор все затухло. Затухло, и скорости небольшие. Да и куда сейчас торопиться? 6 игр за 6 дней. Очень много команд. Может быть, и сил-то столько не осталось, чтобы постоянно играть на пределе своих возможностей. Поэтому не торопятся никуда. У них еще впереди 2 периода. А ошибка может стоить очень дорого. Выигрывает вбрасывание Орлан. Вот так вот. Не получается в зону войти, но можно бросить и со средней. Тоже почему бы и нет, проверить вратаря, насколько готов к сегодняшней игре. Курьезные шайбы залетают и с чужой половины льда. Вот снова Орлан раскатывается, бросок. Вот это уже что-то красивое. Владимир Боровков бросал, уже что-то интересное начинает проявляться в нашей игре. Но сейчас Орлан больше времени проводит с шайбой. Но пока вот это владение шайбой, все в основном, вся игра проходит в средней зоне. И вот эти вот броски от синей линии пока не очень опасны. Но вот сейчас хороший момент получается из ничего у Кулагера. Вот такие вот контрвыпады нужно, конечно, контролировать, следить и не терять концентрацию. Данил Ищенко продемонстрировал индивидуальные навыки. Сам прошел, сам вошел в зону, ну и, соответственно, сам же бросил. Хотя вроде рядом и накатывался товарищ по команде. Ну и хорошо сыграл, конечно, Иван Палаш. Денис Перетягин. Ну вот и Кулагер активировался. Пытается тоже атаковать. Ну, Орлан быстренько отобрал себе шайбу. Победитель регулярного чемпионата прошлого года. Бросок с неудобной. Дмитрий Шитиков бросал. Вообще интересная игра. Орлан чемпион регулярного чемпионата прошлого сезона, а Кулагер выиграл. Я, құрметті достар, турнирлік кестенің барлық өтір нүктесін сараптап бердік деген ойдамыз. Әрине, ол сұраққа бүгінгі матч барысында тағы да оралатымыз сөзсіз. Ал қазір ойынға назар аударсақ, шайба мен Арлан командасы өз қақпасының артынан шабуылды бастап көрмек. Жақсы пас орталық аймаққа. Иван Киселев шайбаны әріптестеріне пас алып берген, бірақ шабуыл толыққанды болды деп айтуға келмейді. Қазір енді өз қақпасының артына барып ауысуға аттануға мәжбүр. Арлан командасы жақсы пас көксіздіктің бойына, қақпаға қарай беттеп келеді, бірақ соққы бағыттауға бармады Михаил Рахманов.
Қазір мүмкін жақсы соққа алыстан бақталған, бірақ әзірше қақпадан қиыс кетуде. Арлан командасының ойыншылары. Құлагер командасы қандай жауап береді екен? Жақсы орналаса алды. Қақпаның алдына қарай пас. Қауіпті болуы мүмкін еді. Ал енді артқа қайту керек. 4-1-дей. Арлан командасының ойыншылары шабуылдап келеді. Бірақ тағы да сәтсіз, нәтижесіз пас. Иә, бірінші кезеңде командалар бір-бірінің әрине мүмкіндіктерін, бүгінгі таңға деген дайындығын қазір қарап көруде. Шабуылдар ондай жылдам емес. Көбінесе позициялық шабуылдарды таңдап көрді. Міне қазір де Арлан командасы қарсыласының аймағында орналасты. Жақсы пас. Жоқ, әзірше соққы жоқ. Қазір ғана, бірақ қорғаушының аяғына тиген шайба қазір мұзайдынан шығып кетті. Евгений Папитич болатын өзінің қақпашына көмекке келген. Қауіпті болу мүмкін еді. Қараңыздар, еркін айналуға мүмкіндік беріп қойды, бірақ соққы жасау әрине ыңғайсыз еді, себебі жылдамдығын жоғалтып алған болатын. Айналам дегенше Арлан командасының ойыншысы, сол себепті тек қана осындай қарсыластың аймағында шайбаға таласуға мүмкіндігі бар қазір. Вадим Бердников нүктеде. Әріптестеріне алып бере алды шайбаны. Қорғаушы көмекке келді қазір. Аптал маңындағы талас. Бірақ орталық аймаққа шайбаны шығара алды қазір қызылжарлықтар. Дегенмен де тағы да бір мәрте шабуылдап көрмек. Жақсы, әріптестер көмектесті. Бұл жерде соққы, бірақ қақпашы өз орнында. Шабуыл әлі де болса жалғасуда қазір қақпаның артында. Дегенмен де әрине ойыншылар саны басым болған Арлан команда шайбаға иелік етті. Соққы алыстан, көк сызықтың бойынан. Соққыны бағыттаған Владимир Маркелов болатын. Бұл тағы да әлі де қауіптің бұлты сейілген жоқ. Шабуыл жалғасуда. Тағы бір мәрте соққы. Бірақ бұл жол әрине қақпашыға сондай қиын болған жоқ. Сол себепті Андрей Инков шайбаны еркін тоқтата алды. Ал соққыны бағыттаған Сергей Егоров назарларыңызда. Қақпашыға ешкім кедергі жасаған жоқ. Жалғыз ғана ойыншы болған Арлан командасын сапынан. Сол себепті шайбаны баса алды мұзға. Құлагердің командасының қақпашысы. Шайба қазір тағы да көкшетаулық командада. Жаңа шабуыл ойдағыдай басталмады. Екінші демен шабуылдап көрмек қазір. Сол қапталға пас. Жақсы, шайбаны алып келді қарсыластың аймағына дейін. Бірақ ол жақты орналасуға мүмкін болмады. Ал қазір Құлагер командасының қақпасы орнынан қозғалып кеткен екен. Сол себепті ойында сәл үзіліс орналады. Екі команда да жеңіске жеткісі келетіні белгілі. Финалда өнер көрсеткісі келеді командалар. Сол себепті екі командаға негізгі уақытта жеңіс қажет. Негізгі уақытта жеңіске жеткен командаға 3 ұпай берілетіні белгілі. Сол себепті бар күшін салады қазір екі командада. Кирилл Власов қазір нүктеде өз әріптесіне, қарсыласына есе жіберіп қойды. Арлан командасы орналаса ала ма? Қарсылас аймағында әзірше апталда талас. Қазір ғана шайба шығып кетті орталық аймаққа. Енді Попов. Әріптестері түсінбеген сияқты. 86 нөмірдегі Құлагер командасының ойыншысын. Сол себепті қазір шайба Арлан командасының ойыншыларына өтті. Екі жақтан да сондай бір ұсақ қателіктерді пас беру кезінде байқап отырмыз. Бұл ойынның басы бұған себеп деген ойдамыз. Әлі алда көп уақыт және толық екі кезең бар. Сол үшін бұндай қателікті азайтатын шығар командалар. Бірақ 6-шы ойын күні, біраз командалардың физикалық жағдайында ескерген жөн. Қазір міне осы шабуылдан кейін сөзімізді жалғастырамыз. 72-ші нөмірдегі Никита Баженов жақсы пас берген әріптестеріне. Қақпа қарай соққы. Бірақ қиыс кетті бұл соққы. Енді Құлагер командасы қазір шайбаны өз аймағынан шығарып ауысым жасауға мүмкіндік алды. Дәл сондай әрекетке қазір Арлан командасы да жүгінуге мәжбүр. Себебі ойын қарқыны ауысуға мүмкіндік бермейді. Бұндай қателікке жол беруге болмайды әрине. Бірақ соңғы сәтте ғана
Дегенмен де соққымен аяқтай алды Вадим Берников өз шабуылын. Айтарлықтай қауіпті деуге болады. Я бұндай қателіктерді пайдалану керек. Бүгінгі ойында жиі бола бермейді. Тағы да Владимир Маркелов бұл жолы үлгермей қалды шайбаға сәл ғана. Тартысты кездесу әрине қателікке бой алдыруға болмайды. Себебі командалар ондай мүмкіндікті жібермейтіні белгілі. Жақсы ойын өнер көрсетуде командалар үзіліссіз бір-бірінің қақпасына деген шабуыл соққы көк сызықтың бойына ене салып Денис Стасюк бұл соққыны бағыттаған, бірақ аттасы оның қарсылас командадан қақпасында тұрған Денис Перетягин шайбаны бірінші мүмкіндігінен ақ өз иелігіне алды. Бірақ соққыны атып өткен жөн, жақсы пас арқылы қарсылас аймағына еніп бұл шабуылды ең басты соққымен аяқтай алды. Қазір Максим Первухин нүктеде лагер командасы сапынан қорғаушыларын алып бере алды шайбыны. Қақпалдына пас, бірақ ол жерде ешкім болмады лагер командасына. Дегенмен де әлі де осы шабуыл жалғасуда. Қауіпті соққы. Орталық аймақта қазір командалар талас жүргізуде шайбаға. Әзірше соққы бойынша құлагер командасы сәл басымдықпен алда келеді. Асыра лақтырысы орын алмайды, сол себепті ауысып жаңа шабуылды бастау керек қазір көкшетаулық командаға. Ол шабуыл орталық аймақ бойынша өз бастауын алды. Қазір қарсылас аймағында талас шайбаға орналаса ала ма? Жоқ, енді 2-1 шығуы мүмкін. Ойдағыдай болмады, тағы да артқа қайту керек. 3-1 шабуылшы қазір соққы қақпа қарай, бірақ бұл жолда қорғаушы денесіне қабылдай алды. Дегенмен шабуыл әлі де болса жалғасуда. Антон Петров шайбамен қорғаушыға пас, соққы алыстан бағытталған. Тағы да мүмкіндік бір. Сәл қақпадан биік кеткен екен. Өте қауіпті шабуыл қазір Арлан командасынан. Былтырғы жылғы құрлықтық кубоктың жеңімпазы, еліміздің еңсесін бір еуропалық аренада көтеріп тастаған команда. Жақсы шабуыл жүргізді. Қақпашының қазір басына тиген сияқты шайба, сол себепті біраз үзіліс қажет әрине Андрей Инковқа. Ойын жалғасын табуға дайын, қақпашы да дайын. Қазір Әлмұхамед Ахметов алғашқы ескертуін жасап отыр. Қосалқы төреші, қапталдағы төреші. Ал шабуыл болса Арлан командасының аймағына өтті қазір, бірақ шайба мен көкшетауықтар өз аймағынан жақсы шыға алды. Орталық аймақта қазір пас. Командалар осылай шайбаны қарсыластың аймағына лақтырып сол жақта орналасып көрмек, ойынның басынан пас арқылы кіре алмауда. Сол себепті мұндай әрине стилді канадалық стиль деп те атап жатады көп кезде. Сондықтан командалардың бапкерлердің бір көрегендігі бүгінгі ойынға деген тактикасы шығар мүмкін. Қазір Арлан командасы жақсы пас арқылы енді соққы. Бірақ бұл соққыға қарағанда алыс бұрышқа берілген пасқа ұқсады. Сол себепті Арлан командасы жақсы мүмкіндікке ие болған, бірақ шабуыл соққымен аяқталмады. Бірінші кезеңнің аяқталуына әлі 7 минуттан артық уақыт бар. Есеп әзірше 0-0. Құлагер командасы жақсы кіріп пас берген болатын, тағы да әріптестер бұл жолы түсінбей қалған сияқты. Денис Стасюкті міні қапты соққы, гол! Күтпеген жерден, құрметті достар, есеп бүгін ашылды. Бүгінгі ойында бірінші қарағанда пас сәтсіз орындалған сияқты еді, бірақ Арлан командасының ойыншылары қателесіп Дмитрий Исмагилов сол қателікті пайдаланып кеткен болатын. Бұл ойын сәтінде міне қараңыздар, қорғаушылар әріптестеріңізге артқа қарай пас берген болатын. Әрине бұндай пастарды жасауға болмайды өз аймағында жүріп. Ал қақпа алдында жалғыз қалып қойған Дмитрий Исмагилов бүгінгі ойында есепті ашып отыр. Осылайша құлагер командасы күтпеген жерден алға шығып
Ойынды қыздыра түсуде. Есеп 1-0. Проспали защитники Орлана Дмитрия Исмагилова. Вот так вот получается. Орлан владеет шайбой, атакует. Пытается что-то придумать в атаке, но мало что получалось. Тем временем, как у Кулагера были уже опасные атаки, был выход 2 в 1. Достаточно опаснее атакует Кулагер, хоть и реже гораздо, чем Орлан. Но атаки получаются очень острые. Сейчас сбрасывание в зоне Орлана. Выигрывает его Кулагер. Даже бросок получился, но до цели шайба не дошла. Так, на эмоциональном подъеме начинает Кулагер прессинговать еще в чужой зоне. И не дает даже Орлану выйти пока из своей зоны, не говоря уж об атаке. Ну вот вроде что-то получается. Индивидуальный проход Ивана Киселева не закончился броском, но шайба все еще оставалась в зоне. Только сейчас получилось нанести бросок. От синей линии. Ну и вот вбрасывание в зоне Кулагера. На вбрасывание Никита Иванов. Тоже у нее большой опыт. Этот хоккеист. Подошел шайбой настолько близко, насколько смог Петр Храшко. Но вот снова шайба до цели не доходит. Блокируется защитником. И переходит шайба к сопернику. И вот сейчас такая вот могла бы контратака получиться. 2 в 2. Но Орлан не позволил такому случиться. И пошли в свою атаку снова. Теперь им нужно отыгрываться. Счет не в ихнюю пользу. Пытается Орлан через пас входить в зону. Но, на мой взгляд, не хватает немного скорости. Ну, вот можно сейчас бросить. Да, от синей линии пока там пожар в вратарской зоне был. Может быть, там можно было подставить клюшку, но не получается пока. Не получается ничего в атаке у Орлана. Таких, чтобы прям хотя бы сильных или опасных бросков, дело не доходит. В основном выстрелы от синей линии. И пока все контролирует Андрей Янко. Все хорошо видит. И поэтому еще врасплох-то его не застали ни разу. И вбрасывание в средней зоне. Выигрывает Орлан. Но шайба достается Кулагеру в итоге. Чуть-чуть больше концовки первого периода стало силовых приемов. В основном со стороны Кулагера. Ну, оно и понятно. Они меньше времени проводят шайбой и пытаются вот сейчас как-то упускает Дениса Стасюка, защитник Орлана. Бросок от синей, но это не опасно. Это было так, чтобы зафиксировал шайбу вратарь и чтобы было вбрасывание в зоне команды соперника. Неслаженно играет в обороне Орлан. Очень много вот таких вот нелепых ошибок, которых ни в коем случае нельзя допускать в своей зоне. Иначе соперник тут же накажет. Выигрывает вбрасывание Орлан. Вот такая вот получается дальняя передача на синюю линию. И все-таки сумели закрепиться. Хорошо сейчас сыграл Иван Киселев. Даже не приняв этот пас, в итоге вкатился в зону и поборолся за шайбу. И сохранил шайбу в зоне для своей команды. Бросок от синей линии. Владислав Колесников, капитан команды, сейчас бросал поворотом.
Но шайба прошла мимо цели. 3:48 остается до конца первого периода. Счет 0-1 в пользу команды Кулагер. Я гол жіберіп алған Арлан командасы бірінші кезеңнің аяғына қарай толассыз шабуылдар жүргізуде. Соның бірінде міне Кулагер командасы асыра лақтырысқа жол жіберіп, қазір шайба Петропавлдық команданың аймағында ойынға қосылған. Оңай шығып кетуге қазір мүмкіндік бермеуде Арлан командасы. Кулагер командасына өз аймағынан сол себепті тағы да бір мәрте шайбаны ойынға қосу керек қазір. Бірақ бұл ойын сәті орталық аймақта жалғасады. Петич қазір Кулагер командасы тарапынан шайбаға таласса, арландықтардан Никита Иванов нүктеде. Никита бұл жерде жеңімпаз болып шықты. Шайбаны осылайша тағы да қарсыласының аймағына лақтырған, бірақ қауіпті қарымта шабуыл болуы мүмкін. 3-2 шабуыл бола ма? Жоқ, жақсы қорғана білді қазір Петр Храшко. Оңайшылықпен соққы бағыттап, немесе өзін-өзін алдап кетуге мүмкіндік бермеді. Сол жалғыз қателік әзір Шарлан командасы тарапынан жіберілген, соны 100%-ға жақсы қолдана алды Кулагер командасының шабуылшысы. Ал басқа жағдайда ойын тең, өте тартысты, сондай тең ойын көрудеміз сіздермен бірге. Жоқ, қазір қарсыласын алдап кете алмады Айдар Құсайын. Тағы да Айдар шайба бермін қазір. Мүмкін қазір. Жақсы пас сол қанатқа, соққы. Сәл ғана қақпадан қиыс кетті. Пас сәл ыңғайсыздау болды. Аяғына қарай берілген болатын, сол себепті бірден соққы бағыттай алмады. Шабуыл жалғасуда. Бұл оңай соққы әрине Андрей Инков үшін. Бірақ дегенмен де Арлан командасының 4-ші бестігін атай кеткен жөн. Дәлірек айтсақ, үштік шабуылшы соққымен аяқтап отыр бұл шабуылды. Бұл үштікке жүктелген негізгі тапсырмалардың бірі осы болу керек. Ал бұл Кулагер командасының қауіпті шабуылы. Қазір нүктеге Вадим Берников. Бірінші бестіктің шабуылы. Әлде болса уақыт бар. Бірінші кезеңде есеп теңестіруге Арлан командасын сол үшін шайбаны ұтып алу керек. Солай да болды. Бірақ алғашқы ескерту Арлан командасына қайталау керек соңғы ойын сәтін. Бұл компонентте командалар бір қарағанда тең ойын өнер көрсетуде. Себебі орталық аймақта болсын, немесе өз аймақтарында командалар шайбаны ұтып алуда. Тек қана қазір міне қауіпті, бірақ қорғаушы дер кезінде аяғын тоса білген екен бұл бағытталған шайбаға. Аяқпен пас беруге қазір мәжбүр. Кулагер командасының ойыншысы ол пас нәтижелі болып шықты. Бірақ шабуыл, толыққанды шабуыл деп айту қиын әрине. Дегенмен де шайба қазір қарсыластың аймағының қақпасының артында болған. Тағы да Бердников шайбаны сол қапталға қарай жіберген. Ол жақта әріптесі аяғынан тайып шайбаға елі кете алмай қалды. Енді Кулагер командасы қақпаның алдынан бұлай пас беру арқылы шығу әрине қауіпті. Көп жағдайда бұны бапкерлер әрине қолдамайтын белгілі. Қауіпті жағдай, соққы, бірақ шайба қақпаның торына сырт жағынан тиген екен. Ойын таяғының ыңғайсыз жағымен соққыны бағыттаған бұл Сергей Егоров шамасы болу керек. Енді Кулагер командасы соққысы дәлсіз, қиыс болып шықты қазір Федор Хорошевтің. Соңғы 1 минута бірінші кезеңнен қазір. Ал ойын Арлан командасының аймағында өтіп жатыр. Тартысты талас. Арлан командасы жеңімпаз болып шықты бұл таластан. Енді шабуыл жасап көру керек. Бірақ ойыншылар ұзақ уақыт бойын ауысым өткізіп біраз шаршаңқырап қалған сияқты. Сол себепті қазір ауысым жасап жатыр Арлан командасы.
Кулагер командасы да сондай. Жаңа күшпен шабылдап көрмек. Бір шабыл жасайтын әлі уақыт бар. Бірақ екінші голдан көрі. Өз қақпасын аман алып қалу маңыздырақ сияқты. Бұндай қателіктерді де әрине жасауға болмайды. Қазір қақпашы көмекке келді. Әйтпесе өте қауіпті шабуыл орын алу мүмкін еді. Евгений Попович. Бұл пас жетпеді өкінішке қарай. Соққы керек, уақыт аз қалды. Бірінші кезеңнің аяқталатын белгі береді дыбыспен бірге соққы бағытталған, бірақ ол соққы тағы да қақпашыға дейін жетпеді. Осылайша бірінші кезең 0-1 есебімен Құлагер командасының пайдасына аяқталды. Өрте тартысты біз кезеңді тамашаладық сіздермен бірге. Душен Грегер тағы да біраз көңілсіздеу аттануда демалысқа. Әрине командасы ұтылып жатыр және жалпы былай ойын өрнегі бар, командада соққылар да бар, бірақ шайба жетіспейді әрине. Сол себепті осы жайлы үзілісте өз шәкірттеріне әңгіме және жаңа бір ойын өрнегін айтатын белгілі. Ал бізде Құлагер командасының ойыншымен сұхбат дайын болса, сөз кезегін Тимур Сүлейменовке береміз. Нападающий хоккейного клуба «Кулагер» Максим Первухин в первом перерыве матча против «Орлана». Максим, очень аккуратно, дисциплинированно играют команды. Чувствуется, что вроде досрочный финал для вас, да? Ну да, цена ошибки высока. Каждая команда хочет пробиться в финал, и поэтому все действуют аккуратно. Поэтому так игра и складывается. Если не секрет, на что указывал тренерский штаб перед началом матча, на какие моменты? Ну, самое главное — сыграть строго в обороне, внимательно, чтобы не дать шансов сопернику, да? И, ну, впереди попытаться забить гол. Все просто. Пока получается. Да. Желаем вам удачи. Спасибо. Спасибо за интервью. Это был нападающий хоккейного клуба «Кулагер» Максим Первухин. Әрине, Арлан командасының бапкері де қорғаныста өте қатал ойнауды матчтың алдында айтқаны белгілі, бірақ жалғыз ғана қателік, ал Құлагер командасы сол қателікті пайдаланып, шайба соғып кетті. Қазір назарларыңызда бірінші кезеңде орын алған қауіпті сәттер. Жалпы командалар өте таласты, тартысқа толы кезең көрсетті бізге. Осындай ойын келесі кезеңдерде де жалғасады деген ойдамыз. Көк сызықтың бойынан бағытталған соққылар, міне екі команда да сондай бір екі әрекет жасап көрген бірінші кезең барысында. Ал соғылған шайбада әрине Денис Перетягинді кінәлауға болмас, себебі шабуылшы жалғыз қақпаның алдында қалып қойды. Әрине оны қақпашы да күтпеген. Міне қараңыздар, әріптесін паспен қарамай тапқысы келген болатын бұл жерде қорғаушы, бірақ бұл қателікке алып келді және қателікті пайдаланып кеткен Дмитрий Исмагилов болатын. Осылайша есеп 1-0 болды. Одан кейін әрине Арлан командасы шабуылдап көрді, бір екі қауіпті соққы да бағытталды, бірақ голға дейін әлі жеткен жоқ. Міне қапты алдында да жақсы талас. Әрине ойыншылар, қорғаушылар мен шабуылшылар да өз қақпашына көмектесіп қорғануда қазір. Гол соққан екінші бестікті де атап кету керек. Дмитрий Исмагиловпен қатар бұл бестікте Денис Стасюк та жақсы өнер көрсетті. Ал біз сіздермен бірге сәл ғана үзіліске аттанамыз. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Тағы бір мәрте қайырлы күн, құрметті көрермен. Керемет заманауи Халық Арена спорт сарайының негізгі мұз айдынында
Көкшетаулық Арлан және Петропавлдық Құлагер командалары күш сынасуда. Бірінші кезең қорытындысы бойынша есеп 0-1. Петропавлдық команда әзірше есепте алда келеді. Қарсыластарының қателігін жақсы пайдаланып кеткен Дмитрий Исмагилов есеп ашқан болатын. Ал Халық Аренаның қосалқы мұз айдынында осы уақытқа дейін А тобында бүгінгі алғашқы ойын, яғни Ертіс пен Астана командалары арасында өткен ойын аяқталды. Ол ойында 8-1 есебімен павлодарлықтар жеңіске жеткен екен. Солайша қазір Ертіс командасы А тобында екінші орынға көтеріліп отыр. Яғни қола жүлдеге таласу әбден мүмкін бұл команда. Әрине, бірақ кешкі сессияда Алтай Торпедо мен Бейбарс командалары арасындағы өтетін ойынның нәтижесін күтеді қазір Ертіс командасы. Ал бізде екінші кезең басталуға дайын. Назарларыңызда Денис Перетягин және алғашқы бестіктің орталық шабуылшылары қазір шайбаға таласып көрмек. Құлагер командасы бірден шайбаға иелік етті. Қазір шабуылдарын сол қанат арқылы бастап көрмек. Қақпаның артына қарай бағытталды шайба. Ол жерде талас жүргізу керек қазір әрине. Ильгиз Нуриев команда капитаны айтарлықтай қазір қарсылық көрсетіп оңайшылықпен шығуға мүмкіндік бермеді. Арлан командасына бірінші кезең өте тартысты өтті. Оған мысалы қақпаға қарай бағытталған соққылар да дәлел болуы мүмкін. Есеп 7-7 екен соққы бойынша бірінші кезең қорытындысында. Қазір міне қауіпті жағдай, қақпа алдына қарай пас, бірақ ешкімге жетпеген екен бұл пас Арлан командасының шабуылшыларынан. Құлагер командасы қазір шайбаны осылай лақтырып бірден ауысуға аттанды. Дмитрий Подайчук жақсы алып берді әріптестеріне шайбаны. Енді Арлан командасы шабуылда қазір, бірақ ойдағыдай орналаса алмады қарсыластың аймағында. Құлагер командасы жақсы, енді қазір соққы керек еді, бірақ бұл пасқа ұқсады соққыға қарағанда. Әлде болса шабуыл жалғасуда. Құлагер командасы қазір орталық аймаққа шығуға мәжбүр. Қорғаушыға қарай пас. Ал өз кезегінде қорғаушы әріптестерін іздеп осылай қарсыластың аймағына шайбаны жіберуге мәжбүр. Тағы да жылдам ауысым жүргізіп жатыр екі команда да. Ойынның жылдамдығын ұстап тұру үшін бұл қажетті жағдай. Арлан шабуылда қазір. Жақсы пас көксіздің бойына соққы, бірден шайбаны қабылдай салып қарсыласының қақпасын көздеп көрген Никита Иванов болатын бұл. Қазір Құлагер командасына ауысуға болмайды, себебі Астра Лақтырыс орналып отыр. Ширақ бастады әрине Арлан командасы. Ол түсінікті, команда ұтылуда 0-1 есебімен. Сол себепті жаппай қазір шабуылға шығатыны белгілі. Ал петропавлдықтарды бұл жағдайды жақсы пайдаланып кетуге болады. Шайбаны қазір Құлагер командасы ұтып алған болатын, бірақ шабуыл жасауға еш мүмкіндік жоқ. Әрине ауысым жүргізу керек. Оған қапталдағы төреші қазір тағы да мүмкіндік бермейді. Себебі келесі мәрте Асыра Лақтырыс тіркеліп отыр бұл ойында. Бірақ бұндай үзілістер әрине Құлагер командасының пайдасына өтетіні белгілі. Себебі бір минуттан артық ойнамауда қазір командалар. Сондай ойынның қарқынын бұзуда. Бірақ бұл әрине Құлагер командасына тиімді. Мүмкін қазір. Жоқ, тағы да шабуыл нәтижесіз. Айдар Құсайын шайбамен өз-өзіне пас беріп қарсыластың аймағына енген екен. Вадим Берников
Тағы да көксіздіктің бойын жақсы жаба алды. Соққы қақпаның алдына бұл пас болатын. Тағы да бір мәрте қайталауға болады соққыны. Бірақ тағы да керемет ойынмен көзге түсіп отыр біз құлагер командасының қақпашы Андрей Янков. Әлде болса жалғасуда шабуыл. Тағы да соққы. Тағы да Янков. Керемет қайтара алды. Иә, аяғымен қауіпті шабуылдың бетін қайтарды. Қазір қақпашы оған әрине алғыс білдіруі тиіс әріптестер. Дегенмен де әлде Арлан команда шабуылдауда соққы. Өте мықты сондай жойқын соққы болды. Бірақ қақпадан биік кеткен екен бұл жолы. Қазір қателікке бой алдырып отыр. Енді қақпаның алдына шыққан 55-ші нөмірдегі қазір Данияр Хасенов болатын. Бірақ соққы соңғы сәтте ойдағыдай шықпады. Иә, егер бір команда қауіпті шабуыл жасаса, оған міндетті түрде жауап қайтарып жатыр. Қарсылас қазір тағы да жақсы пас. Бұл жолы не кедергі болды екен? Қорғаушы ма әлде қақпашы ма? Біз бірден анықтау қиын, бірақ дегенмен де шабуыл өте қауіпті болғаны белгілі. Қазір бастыр үшін қолы көтеріліп тұр. Яғни, иә, қарсыласын шалған үшін қазір құлагер командасының 17-ші нөмірдегі ойыншысы мұз айдынан қуылып отыр. Осы ойын сәтінде міне қарсыласын аяғынан шалған екен. Парук Садыков 2 минутқа қазір айыптауылда. Я тамаша мүмкіндік Арлан командасы онсыз да соңғы минуттарда қауіпті шабуыл жүргізген. Ал қазір бір ойыншыға артық өнер көрсетеді мұз айдында. Шайбаға иелік етті. Қазір ең бастысы орналасып алу керек енді. Бірақ бос тұрған әріптесіне пас берілген болатын. Бірақ пас әлсіз болып шыққандықтан жаңа шабуыл бастау керек қазір Арлан командасына. Михаил Рахманов жақсы жылдамдықпен кіре алды. Қорғаушыға пас, соққы бірден көксіздіктің бойынан. Бұл жерде қақпа бағанына тиген сияқты шайба. Әлде болса шабуыл жалғасуда. Өте қауіпті сәт қазір құлагер командасы үшін. Жаба алды көксіздіктің бойын. Қорғаушы жақсы пас, ашық тұрған. Өте керемет ойлаған әдіс болатын. Бірақ Антон Петров шайбаға дәл соққы жасай алмады. Сол себепті қауіптің бұлты сейілді әзірше құлагер командасы үшін. Қазір ауысым жүргізу керек. Бұл екінші кезең екенін ұмытпаймыз. Сол себепті бұндай сәттерді пайдалану керек қазір командаларға. Еркін және жылдам ауысып алу үшін. Тағы да өз аймағынан шығара алды қазір петропавловтар шайбаны. Станислав Бароуников қазір жаңа шабуылды бастауда. Әріптестеріне қалдырды. Берников орналасып алды қазір. Асықпайды әзірше. Әлі 30 секунд уақыт бар басымында. Тағы да Берникке шайба. Егоров. Бірақ соққысы ойдағыдай болмады. Қазір шайба Денис Перетягинге келді. Жаңа шабуыл. Әлі де болса уақыт бар. Егоров. Бірақ соңғы сәтте ойын таяғынан шығып кеткен екен шайба. Колесников. Тағы да нәтижесі пас. Иә, осылайша сан басымдығын жүзеге асыра алмады деп айтуға болады Арлан команда. Себебі міне қазір айдыннан қуылған ойыншы оралып отырмыз айдына. Дегенмен де шабуыл жалғасуда. Жоқ, бұл жолы әріптесі Дмитрий Потайчук. Сірә осы жігіт болу керек. Шайбадан бұрын қарсыласының аймағына еніп кеткен екен. Сол себепті ойын тоқтатылды. Осылайша алғашқы 6 минутта өтіп кетті. Екінші кезеңде есеп әзілде 0-1. Ударное большинство было сейчас у Орлана. Много атаковали, много бросали. А до этого трижды бросал Дмитрий Шитиков. Очень опасно бросал. Два из которых момента у него фактически были 100% с убойной позиции. Но переиграть Андрея Янкова не удалось. Кулагер полностью контролирует игру. Начиная с самого начала второго периода, уже прошло 7 минут без малого, и все время атакует Орлан.
Интересно, что Кулагер особо и не претендует на атаки, не старается как-то выходить быстро из обороны. Просто старается хорошо обороняться, слаженно. Но сейчас на льду оказался Алексей Грищенко. С трудом поднимается, но очень сильно впечатался в борт. Ну, встал, да, спокойно сам укатил. Пожелаем хоккеисту здоровья. Да, так прям на скорости. Влетает в борт сейчас Алексей Грищенко. Ну и вбрасывание в зоне Орлана. Выигрывает Кулагер вбрасывание. Передача за ворота. Попытка перевести шайбу на противоположный борт. Заканчивается неудача. Орлан перехватывает шайбу вот таким парашютиком в зону. Хотел закинуть эту шайбу Никита Иванов. Но закатились атакующие игроки Орлана раньше шайбы. В зону соперника. Мощно атакует Орлан, не давая буквально даже немного передохнуть Кулагеру. А Кулагер такое ощущение, как будто хочет засушить эту игру. Но с одной шайбой может и не получиться выиграть этот матч. Во втором периоде скамейки дальние, поэтому труднее меняться. Хорошо, сейчас шайба дошла до Никиты Иванова. Меняться сложнее той команде, которая обороняется. Но, соответственно, той команды, которая атакует, немного попроще меняться в процессе атаки. Ну и нужно быть внимательным, а то можно получить контратаку. На смене нужно быть очень внимательным. Пытается сейчас и Кулагер атаковать. Зашли в зону соперника. Вот даже получилось закрепиться. Отсюда уже можно бросать. Так и есть. Гол! Вот это бросок. И забивает у нас Альберт Гатин. Хороший момент. И счет становится 0-2. Смотрим повтор. Обманул оппонента. Он уже прокатился и спокойно, убрав шайбу, прицельно выстрелил и точно попал. Вот так вот счет становится у нас 0-2 в пользу Кулагера. Я Альберт Гатин өте тамаша соққымен көзге түсе алды. Қазір қарсыластың сырғанап кеткен күтіп асықпай дәл 9-дықты, алыс 9-дықты көздей алды. Осылайша есеп 2-0. Я Арлан командасына оданды жағдай қиындай түсті қазір. Ал петропавлықтар өз сәттерін жақсы пайдалануда. Өз мүмкіндіктерін бүгінгі матчта. Дегенмен де әлі ойынның ортасына біз енді ғана таяп қалдық. Сол себепті еңсе түсіруге болмайды әрине. Арлан командасына шабуылдау керек. Соққы жасау керек. Қазір сондай бір мүмкіндіктер. Шайбаға елік етті қарсыластың аймағында. Соққы! Бұрышты көздеп көрген, бірақ сәл қиыс кеткен екен қақпадан. Қазір тағы да бір мәрте ойын ережесі бұзылған екен. Бас төреші бүгінгі ойындағы. Я Арлан командасы тарапынан 68-ші нөмірдегі Владимир Паравковты айдыннан қуып 2 минутқа демалысқа жіберген екен. Я ойын таяғын биік көтеріп ойнаған үшін әрине қарсыласқа жарақат жасау қауіпі жоғары. Әрине бұндай ойын сәтінде сол себепті төрешілер кешірмейді бұндай сәттерді. Осы ойын сәтінде иә. Яғни қазір Құлагер командасында есепті ұлғайтуға мүмкіндік бар. Тамаша мүмкіндік. Қазір шайбаға елік етіп отыр. Орналасып көру керек қарсыластың аймағында. Иә, көк сызықты жаба алды. Қазір жақсы.
Нури Исмагил. Бірінші шайбаның авторы қазір пас беріп көрген әртесіне, бірақ сәл қатты болған екен. Я енді қатты болмаса ол жерде қорғанып жатқан команданың ойыншысы шайбаны алып кету қаупы бар еді, сол себепті сонда күшпен пас берді. Қазір мені қауіпті шабуыл, жақсы соққы. Бұл жерде жеке шеберлігімен көзге түскен Дмитрий Потайчук болатын, соққы жасады, бірақ қақпашы өз орында. Исмагилов тағы да шайбамен әріптестерін қарастыруда. Ашылу керек әрине, оған көмекке қазір Иван Киселев келген екен, соққы. А кешіріңіздер, Гребенщиков соққыны бағыттаған. Иә, тағы да шайбамен 37-ші нөмірдегі ойыншы. Бірақ пас беру кезінде қателікке бой алдырып отыр. Енді Арлан командасына ауысып алуға мүмкіндік бар. Жақсы қорғаныстағы төрттікке толық емес. Қазір шақ ойыншыған ауысып үлгерген екен. Лагер командасы жаңа шабуылда. Иванов жақсы шайбаны қаптала арқылы әріптестеріне жіберген екен. Орналасып алды. Қазір міне петропавлдық команда. Соққыға шығару керек қазір бір әріптесін. Жақсы пас. Қорғаушы тарапынан жоқ. Бұл жерде бәрін алдаған екен. Соққы енді ғана. Бірақ қақпашының жанкешті ойыны үшінші шайбадан командасын құтқарып қалды. Шабуыл әлі де болса жалғасуда. Керемет сейф. Андрей Янков тарапынан. Кешіріңіздер, Денис Перетягин. Иә, Арлан командасының қақпашысы өте жақсы сейфпен көзге түсті. Қайталап көрейік бірге. Дамир Рамазан болатын соққыны бағыттаған. Әлі 17 секунд. Владимир Боровков айбын өтеуі тиіс. Қайталау керек бұл ойын сәтін. Себебі құлагер командасының ойыншысы ерте қимылдап қойған екен. Ал арландықтар қазір шайбаға елік етті. Шабуылдап көреме. Шабуылға шыққысы келген әрине, бірақ пас беру кезінде қателік орын алып отыр. Сол себепті қорғанысқа қазір қайтуға мәжбүр. Жақсы пас сол қапталға. Бірден шайба қақпаның артына қарай бағытталған. Өкінішке орай, бірақ ол жақта орналаса алмады. Құлагер командасы әрине басты ала салып шабуылға қазір шығуға міндетті емес. Құлагер командасы сол себепті осындай өз мүмкіндіктерін толығымен пайдалануы тиіс. Асықпай. Енді қауіпті шабуыл. Арлан командасы сол қапталмен келеді. Соққы, бірақ қақпашы өз орнында. Андрей Янков. Маркелов болатын соққыны бағыттаған. Енді әріптестерін күтті, іздеді, пас беретін ойыншы жоқ. Сол себепті өзі соққы бағыттауға шешім қабылдаған екен. Өте тәжірибелі ойыншы әрине Владимир Маркелов. Нүктеден қазір шайбаны Арлан командасы алды. Соққы көксіздің бойынан өте қауіпті болатын. Иә, қақпашы бұл жерде оң қапталға қарай ауысып кеткен сәтте қорғаушының аяғына тиген шайба бірден бағытын өзгерткен. Бірақ бағытымен қатар жылдамдығын да жоғалтып алды шайба. Сол себепті иә, құлагер командасы қақпасы әзірше голдан аман. Асыра лақтырыс тіркеліп отыр қазір ойында тағы да бір мәрте. Нүктеде Аль-Мухаммед Ахметов Арлан командасы тарапынан, ал оған қарсылық көрсететін Данияр Хасенов. Шайбан тағы да Арлан командасы алып отыр. Өз елігіне қақпаның артына қарай жолдады шайбаны қазір. Жалғастыру керек ойынды. Арлан командасының әзірше бір гол соғатын мүмкіндіктері айқын жоқ, бірақ толассыз шабуыл жүргізуде. Осындай пастар арқылы немесе орталық аймақтан қақпаға бағытталған соққы арқылы қарсыластың аймағына енуде. Ақпартынан жақсы пас, бірақ бұл жерде тағы да әріптестерден ешкім табылмады. Қазір 4-5 бестік Арлан сапынан шабуылдаған. Өз қақпасының артынан жаңа шабуыл. Көксіктің бойына жақсы пас. Соққы.
Өте жақсы өнер көрсетті қақпашы. Енді бұл қауіпті жағдай орнауы мүмкін. Соққы гол! Дмитрий Исмагилов дубль жасап отыр бүгінгі ойында. Я, өте жақсы. Тағы да өз мүмкіндігін жіберген жоқ бұл шабулсы. Шабулшы жақсы пас қорғаушыдан алып, бір ойыншыны айналып өте алып, және жақын бұрышты көздеді. Жарайсың, Дмитрий. Ал қазір Құлагер командасы сапында қақпашы ауысуға кеткен екен. Яғни Денис Перетягиннің орнына бірінші нөмірдегі Иван Палашков қазір шығатын сияқты. Ал бұл тамаша гол, тағы да бір мәрте қайталап көрейік. Жақын бұрышты көздей алған екен. 3-0. Осылайша, құрметті достар, Құлагер командасы финалға бір табан жақын деп айтуға болады. Бірақ дегенмен де әлі де бір кезеңнен артық уақыт бар. Арлан командасында есепті теңестіріп, жеңісті жұлып алып кететін. Сол себепті қызықты ойынды ары қарай бірге тамашалайық. Вот так вот становится счет 0-3 в пользу Кулагера. Дмитрий Исмагилов утраивает преимущество своей команды. Это уже большая заявка на финал. Как мы уже и говорили, чистая победа Кулагера в основное время выводит их в плей-офф бороться за финал, в финале за первое место, за кубок, несмотря уже на то, как сыграет хозяева льда. А, вот так вот Орлан атакует, атакует, но так всегда и бывает. Забиваешь ты, забивают тебе, известное всем правило. А вот, что-то не нравится наставнику. Ну, естественно, конечно, что-то не нравится, когда счет 0-3. Вот так, вот так вот упустили Дмитрия Исмагилова, как получился и красивый гол. Очень трепетно относится к своим моментам Кулагер. Свои стопроцентные моменты использовали все. Вот так вот обороняясь, обороняясь. Получает один момент гол, получает один момент гол. Ну и, конечно, после третьей шайбы, как это всегда и бывает, поменялся вратарь у команды Орлана. Номер 39 Денис Перетягин ушел, ну и вышел на лед. Теперь играет в воротах Иван Палашков. Ну, у Орлана и так была сложная задача отыграть две шайбы. Теперь задача еще сложнее. Отыграть три шайбы. Есть еще 6 минут во втором периоде. Ну и, соответственно, 20 минут третьего периода. Времени куда как достаточно, чтобы отыграться. История помнит и не такие камбэки. Но для этого нужно, конечно, использовать свои моменты и больше не пропускать. Вот Кулагер сейчас в опасной атаке. Уже каждой атаки можно Кулагера бояться. Бросок от синей линии. Мимо цели. Отбирает шайбу Орлан. Ну и вот так вот просто выкидывает из зоны. Ну просто длинная смена получается. А так как дальние скамейки, нужно больше времени поменяться. Хороший момент. Кулагер имел сейчас Ильгиз Нуриев, капитан команды. На пятаке он сейчас один, и до него даже шайба дошла. Много-много позволяют своим соперникам данные минуты Орлан. Ну, может быть, немного и подкосила третья шайба шитауфскую команду. Вот сейчас может получиться хорошая атака. Выкатывается из-за ворот, передача на пятак. Не доходит до адресата эта передача. Ну вот, вроде активировался сейчас Орлан. Начинает атаковать. Очень плотно обороняется Кулагер. Вот хороший момент. Где шайба? Шайба у
Андрея Янкова. И достается ему еще и клюшкой. Но сейчас, конечно, будут страсти только накаляться все больше и больше. Стасюк подкатил, спрашивает, не нарушение ли. Иванов там на пятачке исполнял роль столба. И он же, да, Иванов, Никита Иванов ударил клюшкой по маске сейчас Андрею Янкову. Но удаления нет никакого, но много-много сейчас споров идет. Игроки Кулагера набросили сейчас на арбитра, спрашивают, как же так, почему. А тут даже вот у Андрея Янкова идет кровь. Но, видимо, есть причины, почему нет нарушения. Арбитр сейчас это и поясняет. Ну, шайба была не прижата, неумышленно. Иванов, конечно, это делал. Но досталось, если даже до крови сейчас пробили нос Янкову. Если таким образом и продолжится игра, Кулагер, если выигрывает, то выходит, соответственно, в финал бороться за кубок. А в группе А в 5 часов будут сражаться тоже за путевку в финал Алтай Торпедо и Бей Барыс. Такой анонс. Пока небольшая пауза у нас в игре. Данный момент. Ну, с 0-3 можно отыгрываться, даже не то чтобы даже история. Уже в этом розыгрыше Кубка Казахстана уже отыгрывались с 0-3. Поэтому это не то чтобы приговор, но очень серьезно. Алматинская команда, когда проигрывала Кулагеру, проиграла 0-2 и тоже не смогла забить Кулагеру ни единой шайбы. Очень слаженно обороняется команда. Но до конца второго периода остается 5 минут без малого. Времени очень много. Можно и 2 попробовать отыграть. Брасывание остается за Кулагером. И сразу же Кулагер устремился в атаку. Но там... Вот можно сейчас зацепиться, попробовать за шайбу, что и делает Кулагер. Передача за ворота, но не проходит. И Орлан устремляется в атаку. 3 в 3. Может получиться что-нибудь интересное, но пока нет. Уже успели все вернуться в оборону. Снова борьба у борта. Нет, не будет здесь нарушения никакого. Передача на синюю линию. Еще одна передача на синюю. Много сейчас игры у синей линии. Ну, нет никакого продвижения. Ну, просто все игроки закрыты. Особо адресата даже никакого не имеют игроки Орлана. Из-за ворот вот такая вот передача не проходит на Вадима Бердникова, который выкатывался на пятак и был уже абсолютно один. Но подбили ему клюшку. Он не смог принять эту шайбу. Владимир Маркелов поборолся за шайбу. Имеет опыт выступления в КХЛ за Барыс. Такой наброс на пятак. Где шайба? А шайба застряла там как раз под Маркеловым. И проброс. Проброс. Затяжная смена получается у Кулагера. А при пробросе нельзя менять составы. Состав той команды, которая пробросилась. А значит, Орлан сейчас выпустит свежие силы. А вот у Кулагера будут сложности. Тайм-аут. Тайм-аут взял наставник команды Кулагер Олег Гущин.
дабы дать передохнуть тем игрокам, которые остались на льду, как я и говорил. Очень длинная смена. Поэтому наставник решил прибегнуть такой хитрости, скажем так. Даже ничего сейчас не объясняет своим подопечным. Они просто отдохнут эти 30 секунд. Ну и возвращаемся в зону Кулагера. Сейчас будет вбрасывание. 3:16 остается до конца второго периода. Счет 0-3 в пользу Кулагера. Я зоқ уақыт бойы қорғаныста болған өзінің ойыншыларына қазір Олег Гущин тынығы алуға мүмкіндік берген екен. 30 секундтық тайм-аут алып әйтпесе Арлан командасының шабуылы қарқындап барады. Ауысуға мүмкіндік жоқ. Екі рет асыра лақтырысқа жүгінген болатын Кулагер командасы қазір ғана міне шайбаны шығара алды өз аймағынан. Қарсыластың аймағында оны ұзағырап ұстауға тырысу керек. Болмаса шабуыл жасап көруге де болады әрине. Қазір жақсы пас, міне 2-1 шабуыл болуы мүмкін. Бірақ тағы да соққыдан не соққы не пас шықпады. Бірақ дегенмен де шабуыл әлі жалғасуда. Бірақ бағанағындай жылдамдық әрине жоқ. Шабуылдың басында өте жақсы бастаған болатын Иван Киселев болатын бұл пас беру кезінде. Тағы да шайбамен 47-ші нөмірдегі ойыншы. Бірақ тағы да әріптестеріне қарамай пас бергісі келген. Бұл пасты Кулагер командасы орта жолдан өз елігіне алып алды шайбаны. Бірақ шабуыл жасауға әрине асықпайды. Ең бастысы Кулагер командасына қазір осы екінші кезеңде шайба жіберіп алу өте маңызды. Себебі үзілістен кейін тынығып алған команда жаңа бір тактикамен қорғаныстан ойнайтыны белгілі. Ал Арлан командасына кем дегенде бір шайба соғу керек қазір осы 2 минут қалған 2 минуттың ішінде. Оған әрине әрекет жасауда Душен Грегер шәкірттері. Қазір жақсы пас қарсыластың аймағында соққы. Бірақ жақсы өнер көрсете алды қақпашы бұл жолы. Қауіптің бетін қайтарды. Ал қақпа қазір тағы да. Иә, Андрей Инков қорғаған қақпа бүгін нық тұрған жоқ деп айтуға болады орында. Себебі бірінші кезеңде де бұл қақпашының қақпасы, қорғайтын қақпасы қозғалып кеткен. Қазір де сондай оқиға орын алып отыр. Ал бұл соңғы шабуыл соққы, бірақ оңай қайтара алды. Әрине Никита Ионов сияқты жігіттер қақпаға соғылғанда қандай қақпашыдар дейсің. Иванов шайбаны алып бере алды. Қазір соққы керек. Тағы да соққы болатын. Өте жақсы соққы. Е, Арлан командасы осындай соққыны әрине үсті-үстіне үдертуі тиіс қазір. Егер де шайба соғып бүгінгі ойында ұпай иеленгісі келсе, шайба қазір мұз айдынан шығып кеткен екен. Орталық аймақта ойынның жалғасын көреміз. Нүктеде Әлмұхамед Ахметов, Арлан командасы тапынан оған қарсылық ететін Кирилл Власов. Кулагер командасы Кирилл жақсы шайбаны алған екен, бірден шабуылға аттанды. Ақпаның артына қарай пас. Мейлінше ұзақ уақытты шабуылды өткізу керек әрине. Ең мықты қорғаныс ол шабуыл деген қағида хоккейде де бар. Сол себепті қазір петропавлдықтар шайбамен қарсыласының аймағында көк сызықтың бойына пас. Қақпаға қарай бағытталған соққы, бірақ қорғаушыға тиген шайба қақпаның артына қарай ұшып кеткен екен. Арлан командасы міне қазір футболдан да әдістер пайдаланғысы келіп жүр бұл ойында. Аяғымен тоқтатқысы келген шайбаны. Бірақ ол ойы іске аспады. Дегенмен де қателікке бой алдырып отыр қазір Кулагер командасы. Шабуылда Владимир Боровков. Тағы да шайбамен әріптестерін іздеуде. Қақпаның алдында ешкім жоқ әрине. Қақпашыға кедергі жасайтын біреу міндетті түрде тұру керек. Тек қана қазір соққы болатын, бірақ ойын таяғымен қақпашы қазір ойнап қауіптің бетін қайтарды. Енді Арлан командасы қорғаушыларынан қателік. Кулагерліктер шабуылда. Стасюк шайбамен, бірақ пас бере алмады әріптестеріне. Өз аймағына қазір оралуға тиіс. Бірақ жақсы сырғанау арқылы
Я өзінің қарсыласын айналып өткен, сол себепті Дмитрий Шитиковке ойын ережесін бұзудан басқа ешқандай амалы қалмады. Екінші кезеңнің аяқталуына 23 секунд уақыт қалғанда, қазір Арлан командасының ойыншы осылайша керек емес, әрине бұл ойын ережесін бұзу керек емес еді. Себебі орталық аймақта кезеңнің аяқталуына да аз уақыт қалды. Ал керісінше енді Арлан командасы қорғануға мәжбір. Осы кезеңде егер сәттілік жолдас болса 23 секунд уақыт қорғанады, ал қалған уақыт 3-ші кезеңге өтетіні белгілі. Максим Первухин нүктеде. Арлан командасы шайбаға елгеттіп шығара алмады өз аймағынан. Шабуыл әлі де болса жалғасуда. Жақсы пас көксіздіктің бойына. Асығыс Карине, асығып қажет жоқ ешқандай құлагерліктерге соққы. Бұл күтпеген соққы болды әрине. Дамир Рамазанов тарапынан. Осылайша 3-0 есебімен бізде екінші кезең аяқталды. Бұл кезеңде құлагер командасы 2 шайба соға алды жауапсыз. Ал әзірше арландықтардың шайба соғып жауап беретін мүмкіндіктері жоқ. Мүмкіндік бар әрине, бірақ ойдағыдай шықпауда шабуылдары. Үшінші кезеңде қандай өзгеріс болады екен бұл команда тарапынан? Оған мүмкін қазір ойыншылардың біреуі бізге сұхбат кезінде жауап берер. Ал құлагер командасы әрине қорғаныста өте тамаша өнер көрсетуде. Осы турнир барысында жарыс қожайындары Алматы командасымен де өнер ойын кезінде 2-0 есебімен 30-ға жетіп өз қақпасын алынбас қамал ретінде көрсеткен. Сол ойында сол себепті қазір Арлан командасының бас бапкері Душан Грегерге біраз ойлану керек. Бұл қамалды қалай алуға болатынын. Ал бізде сұхбат дайын, сөз кезегі әріптестерде. Нападающий хоккейного клуба «Орлан» Дмитрий Потайчук. Дмитрий, непростая ситуация по счету, поэтому всего один вопрос. Что такого в обороне Кулагера, что Алматы три периода билось, не могло забить? И сейчас у вас два периода, и Андрей Янков по-прежнему не пробиваем. Ну, хороший вратарь, также они играют организованно, как все сзади, без провалов. Видите, вот контратак таких нету, они не проваливаются. Вот и все, надо просто больше набрасывать и позлее под воротами сыграть. Тогда получится все. Спасибо за интервью. Удачи, матч. Это был нападающий хоккейного клуба «Орлан» Дмитрий Потайчук. Бапкер Олег Кущин өз шәкірттерін өте жақсы қорғаныстағы ойында дайындағаны көрініп тұр. Оны міне қарсыластарды атап өтуде. Қараңыздар, қақпашының ойында әрине атап өткен жөн. Ойынын дәл алдынан бағытталған соққыларды осылайша қайтара алған болатын екінші кезең барысында. Жойқын соққыларды да бұл жерден сәл ғана дәлдік жетіспеді. Ал жақын ұрыс кезінде өз қақпасын әзірше гол соғуға мүмкіндік бермеуде. Міне осылайша есеп бүгінгі ойында 2-0 жеткен болатын. Өте тамаша, алыс тоғыздықты көздей алды Альберт Гатин. Лагер командасы қорғаныста жатып алмай өз мүмкіндіктерін шабуылда да іздеп көрді. Ұтып жатқанына қарамастан. Міне осылайша бүгінгі ойында есеп 3-0 жеткен болатын Дмитрий Исмагилов дубльдің авторы. Тамаша, жақсы пас, атай кету керек. Және де қорғаушыдан айналып өткен Исмагилов есепті 3-0 жеткізген. Осы ойын сәтінен кейін Душан Грегер қақпашын ауыстыруды деген шешім қабылдауға мәжбүр болды. Денис Перетягиннің орнына Иван Полышков қақпаға өнер көрсетуге шыққан. Я Андрей Янков осы ойын сәтінде біраз жарақат та алып үлгерді, бірақ жарақаттың күшімен де қақпасын аман алып қалуды әзірше бүгінгі ойында. Соққылар бойынша да құлагер командасы қазір 9-7 есебімен алда келеді. Ал сіздермен біздер сәл үзілістен кейін 3-кезеңде қайта жолығамыз. Арнадан алыстамаңыздар.
Қазспорт арнасы Арлан және Құлагер командалары арасындағы шайбалы хоккейден Қазақстан Республикасы Кубогы үшін өтіп жатқан жарыстың үшінші кезеңін көрсетілім жасауда. Үшінші кезеңнің дасталуына бәрі дайын. Екі кезең қорытындысы бойынша 3-0 есебімен Петропавлдан келген команда әзірше жеңіске жетуде. Әрине, Құлагер командасы екі кезең бойы шабуылдап, әзірше гол соға алмауда. Оған не себеп, қандай себеп болғанын анық айту қиын әрине, бірақ дегенмен де Құлагер командасының қорғаныстағы ойыны және қақпашының тамаша ойыны осындай нәтижені әзірше тіркеп отыр. Қазір Арлан командасы үшінші кезеңді бір ойыншыға кем бастайтыны белгілі. Әлі де 1 минут 37 секунд бойы бұл команда 4 ойыншымен қорғанады. Ал Құлагер командасында есепті одан әрі ұлғайту үшін тамаша мүмкіндік. Қазір орталық аймақта талас жүргізетін Илья Ахметов және Вадим Берников. Үшінші кезең басталды. Шайбамен қазір Құлагер командасы. Әрине, бұл кезеңде команда қорғаныстан ойнайтыны белгілі. Себебі 3-0 өте жақсы басымдық. Бірақ қателікке бой алдыруға болмайды. Ал тиісінше осындай мүмкіндіктерді пайдаланып 4-ші шайбаны соғып кетуге болады. Қазір Арлан командасы бірден, сәй қараңыздар, 30 секунд қана уақыт өтті. Жаңа төрттігін айдынға шығарып отыр. Қарсылас аймағына қазір кірді. Құлагер командасы жақсы мүмкіндік, пас! Өте тамаша ашылған Денис Стасюк алыс бұрышта, бірақ соңғы сәтте ойын таяғымен шайбаға жете алмады. Әйтпесе бос бұрышты көздеуге өте тамаша мүмкіндік болған еді. Бұндай ойын сәттер екі командада болатыны белгілі, сондықтан мүмкіндігінше әрине голға айналдыру керек. Қазір Алексей Данилов мұз айдынына құлап, өз орнынан әрең көтеріліп тынығуға аттанды. Құлагер сапындағы ойыншы. Ал Құлагер жаңа шабуылын бастауда. Осындай пас арқылы еніп отыр қарсыластың аймағына. Арлан командасы шыға алмады, қауіпті болуы мүмкін еді. Қақпаға да соққы бағыттауға болушы еді бұл ойын сәтінде. Бірақ Михаил Попов пас беруді жөн көрген екен. Қазір мұны қақпашы өз командасына сақ болуды сілтеуде. Себебі 5-ші ойыншы мұз айдынына оралды. Дмитрий Шитиков бірден ауысуға кетті. Енді тең құрамда ойын. Өте қауіпті, шайба қазір қапталға тиіп, Арлан командасының қақпасына шыққан еді. Қақпашы Иван Полышков бұл әріптесіне пас бергісі келген қапталға, бірақ бұл жерде бірдеңен ашық айту қиын. Әрине, хоккейде сол себепті дайын болу керек әр сәтке. Міне қазір Құлагер командасы жақсы шабуылда, сол қаптар арқылы шыға алды қақпашының алдына, бірақ соққы ойдағыдай шықпады, күшті әдіс арқылы тоқтатқан екен. Барук Садықовты Арлан командасының ойыншылары. Әзірше голдың ауылы алыста Арлан командасы үшін. Себебі үшінші кезеңді де қарқынды бастады петропавлдықтар. Қауіпті шабуылдар жүргізуде. Жаңа бірден ойлап табу керек. Себебі бұлай міне мүмкін қазір жақсы пас, бірақ бұл пас нәтижесіз. Мүмкіндік бермеуде әрине оңай шайбамен иелік етуінде өз аймағында. Енді Құлагер командасы шабуылдап келеді, соққы. Сәтсіздеу ойын өрнегін көрсеткен сияқты бұл ойын сәтінде қақпашы. Дегенмен де шайба биік кеткен екен қақпадан. Арлан командасы кезекті шабуыл, соққы, бірақ қақпадан биік. Вадим Берников, бұл бүгінгі ойында өз командасы сапында белсенді ойыншылардың бірі. Жақсы пас, неге жібере салды? Бұны түсініксіз қазір
Дмитрий Шитиков болатын. Жалғыз өзі қалды ғой қақпаның алында. Бірақ соққы бағыттамады. Соңғы сәттерде, шабуылдың соңғы сәттерінде Арлан командасына сәттілік жолдас болмауды. Әрине, команда мүмкін артық гол соққысы келеді. Сол себепті біраз психологиялық тұрғыда қателіктер жіберіп жатқан шығар бұл команда. Мен қараңыздар, ойыншылар тегіс жерде құлап жатыр. Сол себепті мүмкін сасқалақтап та қалған шығар бұл ойыншылар. Бірақ тәжірибелі ойыншылар. Бірнеше жыл болған, бір командада өнер көрсетіп жүргеніне сол себепті бұндай қателіктердің әрине ретін жою керек. Мүмкін қазір жақсы қақпа артында, қақпаның алдына шыққан, соққыға дейін тағы да жетпеді. Бұл жолы Стасюк жақсы көмектесті қорғаныстағы әріптестеріне. Дегенмен де шабуыл жалғасуда. Әрі тек қана қазір құлагер командасы шайбаға иелік етіп шабуылға шығып көрмек. Илья Ахметов шайбамен, қақпаға қарай жақсы пас, бірақ орында қақпашы бірден шайбаны әріптестеріне алып берген. Бірақ ойынды тоқтатуға, жоқ, тоқтатқан жоқ ойынды, ойын әрі жалғасын табады. Арлан командасы шайбамен, Никита Иванов жақсы алып кірген шайбаны. Антон Петров оған көмектесуге дайын болған, бірақ күштігі әдіс арқылы қазір шайбаны тартып алды. Құлагер командасының ойыншылары әріптестерін іздестіруде. Баспен Елгиз Нуриев команда капитаны шайбаны қақпаның артына тағы қайта жолдаған. Бірақ ол жақтан әріптестері сырғанап кеткен бұл ойын сәтінде. Қазір Попов қорғаушыларға пас. Жақсы, өте тамаша орталық аймаққа кіре алды. Соққы! Бірақ өте жақсы ойын өрнегін көрсетті Иван Полошков. Иә, пас беруге де болушы еді әріптестеріне, бірақ капитан өзі соққы жасауды шешім қабылдаған екен. Мені қараңыздар, жанында болды ғой әріптесі. Егер пас берсе, Кирилл Власовқа есеп 4-0 болатын еді. Ал әзірше есеп 0-3. Әрі қарай бірге тамашалаймыз. Да, вот так вот третий период начался также под диктовку Арлана. Вот сейчас очень болезненно получил шайбой игрок Арлана номер 77 Дмитрий Шитиков, имевший сегодня несколько... Никита Баженов. Главное, чтобы не было никаких травм. Пожелаем здоровья. Да, встал. Уходит со льда. Время сейчас играет. Ну, с помощью. Конечно, главное, чтобы ничего серьезного не было. Перед началом сезона травмы не нужны никому. Итак, 14 минут остается до конца третьего периода. Может быть, и игры, кто знает. 14 минут достаточно много в хоккее. Можно и попробовать отыграть и 3 шайбы. И выйти вперед еще за это время. Кто знает. Арлану, я думаю, главная задача была забить быстрый гол в начале третьего периода, но не получается. Не получается даже толком и атаковать-то опасно. Не получается у Арлана очень все медленно. Все передачи читаются. Ну и Кулагер. Кулагер, надо признать, обороняется очень хорошо. Ну и, конечно, Андрей Янков играет на высоте. Что касается Кулагера, Кулагер создан в 2015 году и сразу же в своем дебютном сезоне в чемпионате Казахстана занял бронзовые медали, то есть третье место заняли они тогда. Далее Петропавловский коллектив на протяжении 2 лет подряд становился обладателем престижной награды Кубка Казахстана. Затем в прошлом году выиграл Кубок Казахстана Алтай Торпедо. Ну и сейчас, судя по всему, если так и закончится игра, Кулагер снова выйдет в финал. А в другой игре, если Алтай Торпедо выигрывает Убей Барыса, сразятся действующий обладатель Кубка и обладатель Кубка прошлого, экс-обладатель Кубка. И тогда будет еще интереснее, конечно же. Кулагер может себе вернуть Кубок Казахстана спустя год.
А как раз к этому все и идет. Не единственная команда, которая играла на ноль, играл и Бейбарыс на ноль со Станой. 10-0 тогда был счет. Но если сегодня снова Орлан сыграет, Кулагер сыграет на ноль, это будет вторая игра. Причем не против кого-либо, а против чемпиона страны сыграет на ноль. И против грозных хозяев льда, у которых по составу команда очень выглядит серьезно. Тоже не смогли забить. Итого будет два сухих матча у команды Кулагер. Ну и Кулагер единственная команда в группе Б, которая ни разу не проиграла. Да, было поражение в овертайме, но очко было. А тем временем у нас удаление. Капитана команды за подножку Владислав Колесников уходит на 2 минуты. И вообще сейчас удаляться не стоило, не обязательно. Когда нужно отыгрываться, капитан, который должен подбадривать наоборот команду, удаляется, уходит в штрафной бокс на 2 минуты. И если Кулагер воспользуется лишним игроком, забьет четвертую шайбу, тогда уже, я думаю, что игра будет сделана. Ну, может, и Орлан попытается забить в меньшинстве. Вчера в матче Алмата-Актюбе Актюбе смогли забросить в меньшинстве. Что мешает, скажем, Орлану повторить то же самое сегодня. Мотивация у Орлана должна быть на высоте, так как если сегодняшний матч они проигрывают, то даже за третье место не поиграют. Займут в таблице третью позицию. Кулагер просто контролирует шайбу, даже не старается бежать куда-то в атаку. Вот так, таким макаром решили зайти штрафную соперника. Ну и даже особо не борются за шайбу. Обозначают какое-то какие-то попытки. Вот сейчас хорошая передача была. Но вот Родион Жарких даже не постарался эту шайбу набросить в штрафную или сделать передачу. Спокойно Кулагер проконтролировал эти 2 минуты. Побежали, поменялись. Бригада большинства ничего особого не продемонстрировала. Через 5 секунд уже Орлан будет играть в полном составе. И команды начнут играть в формате 5 на 5. Вот сейчас нужно быстро-быстро убегать. Но Орлан особо-особо не торопится. Теряет шайбу Дмитрий Шитиков. И уже Кулагер в атаке. Хороший бросок. Евгений Попитич бросал. Вот будет нарушение. И когда, как не сейчас, очень и очень нужно сейчас Орлану использовать лишнего, использовать большинство. Размочить счет, как говорится, иногда стоит только размочить счет, стоит только распечатать вратаря, и шайбы потом начинают забиваться одна за одной. А, вот так вот даже. За задержку и за нырок уходят оба. Удаление обоюдное получается. За симуляцию отправляют игрока команды Орлан. И тем самым в формате 4 на 4 продолжится сейчас игра. Недоволен, естественно, Айдар Кусаин, отправившийся в бокс тоже на 2 минуты. Но ничего не поделаешь. В формате 4 на 4 свободного льда больше. Возможно, будет и опасных моментов больше. А тем временем уже половина периода сыграна третьего. И у Орлана все меньше и меньше времени для того, чтобы отыграться.
Я есеп әзірше өзгеріссіз. 3-0 есебімен құлагер командасы алда келеді. Ал қазір команда, екі команда тарапынан да ойыншылар мұзайдынан қолды. Дмитрий Шетиков симуляция үшін 2 минутқа айыпталса, ал оған қарсы ойын ережесін бұзды деген. Құлагер командасының ойыншысы да 2 минутқа қазір айдында жоқ, сол себепті 4-4 форматында командалар өнер көрсетеді. Қазір шайба құлагер командасының аймағында ойынға қосылмақ. Нүктеде Никита Иванов, Арлан сапынан, ал құлагер командасынан Кирилл Власов оған қарсылық ететін. Шайбаны құлагер командасы алды. Бұған дейін құлагер командасы 2 минут 90 басымына ие болған. Ол 2 минут барысында ешқандай қауіпті шабуыл ойлап таппаса да, шайбаны өз қарамағында ұстап, жақсы уақытты өткізе алды. Ал қазір міне тағы да шабуылда өткізуде уақытты құлагер командасы. Себебі уақыт қазір петропавлдықтарға жұмыс істеуде. Ал әрине Арлан командасы үшін уақыт өте жылдам зымырап өтіп жатқан белгілі. Мүмкін қазір соққы алыстан, бірақ бұл да қауіпті, айтарлықтай қауіп туғызбады. Соққыны бағыттаған Сергей Егоров болатын. Міне назарларыңызда Арлан командасының шабуылшысы. Иә, қарсыластарын бір-бірден иелік етіп жауып тастады құлагер командасының ойыншылары. Сол себепті соққы жасаудан басқа амалы болмады. Ал ол соққыға Андрей Янков дайын. Тағы да нүктеде талас. 2-15 номер шайбаға таласуда. Кезекті мәрте құлагер командасы жеңімпаз атанды бұл ойын сәтінде. Ал Арлан командасы шешуші шабуылдардың біріне шыға алмауды әзірше. Әрине есепті теңестіру үшін бұл команда үшінші кезеңнің басында шайбы соғу керек еді. Бірақ соғылған шайба әрине еш уақыт тартық етпейтіні белгілі. Сол себепті әлі де шабуыл жасау керек. Бірақ бұлай қателесуге болмайды әрине. Ал құлагер командасы еркін ойнауда. Қазір шайбаны орталық аймаққа шығарып жіберіп, өз көк сызықтарының бойында қарсыласты күтіп алуда. Тіпті ауысуға да кетті. Енді осы сәтті пайдаланып шабуылдап көруге болады. Верников шайбымен жақсы алдай алды. Қақпаның алдына пас. Тамаша ыңғайсыз жағымен ойын таяғының соққы қорғаушы тарапынан. Бірақ қақпашы өз орнында. Яков Селезнев болатын бұл соққыны бағыттаған. Тағы да шайбамен. Бірақ Владимир Маркелов шайбаның бағытын өзгерте алмады. Міне енді мүмкін Арлан командасының біраз шабуылға кіріскен сияқты болып көрінуде. Жақсы пас. Бірақ тағы да қақпашы өз орнында. Шайбаны мұзға басып, өзі де әріптестеріне демалып алуға мүмкіндік беруде қазір. 8 минуттай ғана уақыт қалды үшінші кезеңнің аяқталуына. Иә, бас шайқайтын жағдай. 3-0 есебі. Яков Селезнев міне өзін ба әлде әріптестердің біреудің ойынымен әрине көңілі көншімейтінін көрсетіп отыр. Әрине команда болғандықтан өзінен басқа ешкімді айыптауға болмайды. Міне бұл ойын сәтінде бас беріп көрген жақсы. Бірақ Владимир Маркелов шайбаға иелік ете алмаған екен. Тағы да кезекті мәрте міне ойынға қосылған шайбаға құлагер командасының ойыншысы иелік етіп отыр. Бұл ойын компонентінде өте жақсы дайындықпен шыққан екен үшінші кезеңге. Бірақ Арлан командасы осындай қысым арқасында шайбаға иелік етуде. Айналмалы осындай комбинациялар. Көксіздің бойына пас, соққы. Иә, қазір ыңғай түскен сәтте соққы бағыттаңдар деген Душан Грегордан тапсырма алған сияқты Арлан командасының ойыншылары бірден мүмкіндік болса соққы бағыттауда. Соңғы соққының авторы міне көз алдарыңызда Станислав Паровников болған. Бірақ мұз айдыннан шығып кеткен екен шайба. Кезекті мәрте Никита Иванов пен Кирилл Власов нүктеде. Бұл жолық Арлан командасының ойыншысы шайбаға иелік етті. Соққы! Көрдіңіздер ме қандай өте маңызды бұл ойын компонентінде жеңімпаз атану. Бірден соққы жасауға немесе шабуыл жасауға мүмкіндік бар. Сол себепті әрине бұл ойын сәтін көптеп жаттықтыру керек командалар. Қазір арқасына тиіп қалған екен 91-ші нөмірдегі шабуылшыға бұл шайба. Дегенмен де Арлан командасы әлі де шабуылын жалғастыруда. Бірақ қарымта шабуыл артқа қайту керек қазір бірден.
Ярта қайтып үлгерді. Қазір Михаил Рахманов. Енді шабуыл керек. Я бұл ойын сәтінде қазір Құлагер командасының ойыншысы қарсыласының ойын таяғымен ұрған үшін мұз айдынан қуылады. Бұл жерде келіспейтінін білдіріп отыр Елгез Нуриев, бірақ төрешілермен артық сөйлесудің қажеті жоқ, сол себепті қазір бізде қайталап көрейік. Толығымен келісемін деп айта алмаймын әрине, дегенмен төрешілер мұз айдында жүр, сол себепті бұл кісілерге бізге қарағанда әрине анық көрінеді ойын сәті. Сол себепті қазір 5-4 форматы Арлан командасы үшін кезекті мүмкіндік. Вадим Берников нүктеде, оған қарсы Максим Первухин. Әрине өте маңызды. Қазір Құлагер командасының ойыншысы шайбан алып берді. Тағы да бір дәлел, бұл өте сондай маңызды ойын компонентін екеніне, көрдіңіздер ме? Әріптесі алып берген шайбаны ойлан бастан бірден қарсылас аймағына қарай жіберді. Осылайша міне 20 секундтай уақытты ойнап тастады командалар. Ал Құлагер командасы бір ойыншыға аз жүргенін мұз айдында айта кетейік. Арлан командасы толығымен орналаса алмауда, тағы да бір мәрте шайба шығып кетті орталық аймаққа, бірден ауысымға кетті қазір. Құлагер командасының төрттігі Берников шайбамен жақсы шайбаны қалдыра алды. Соққы алыстан бағытталған, тағы да қақпашы өз орнында. Жарайсың Андрей Инков, жақсы өнер көрсетуде. Дегенмен де әлі бір минут уақыт сан басымдығына ие көкшетаулықтар. Қателесуге болмайды әрине. Қателіктің салдары осында, өз қақпасының артына қайтуға мәжбүр қазір Ян Стари. Жаңа шабуыл. Жақсы пас, мен осылай алдыға қарай жылдамдықпен қарсыластың аймағына енетіндей пас керек, бірақ қолдау да керек қой. Жалғыз ойыншы мұз айдында еш нәрсе бітірмейді, сол себепті әрине командалық ойын қажет. Тағы да сәтсіз пас. Бұл жолы асыра лақтырыс орын алып отыр. Өте жақсы қорғануда Құлагер командасы. Мүмкіндік бермеуде Тушин Грегор шәкірттеріне есепті қысқартуға. Сан басымына ие болса да команда қауіпті жағдай осы 2 минут, 1,5 минут ішінде ешқандай қауіпті жағдай туғызбады. Ал Кирилл Гуасов тағы да шайбаны әріптестеріне алып беруге тырысады қазір. Жоқ, оған қарсы қазір Ян Стари нүктеде ойнап, шайбаны Арлан командасы еленіп отыр. Жақсы пас, пас арқылы енді соққы бола ма? Жоқ, қорғаушы арқылы ойнауды жөн көрді қазір. Соққы қажет, бірақ бәрін алдады қазір. Міне жақсы пас, соққы, бірақ қақпадан қиыс кеткен екен. Тамаша мүмкіндік болды қазір. Сан басымдығы кезінде Арлан командасында. Қазір 5-ші ойыншы міне Құлагер командасы сапына мұз айдына оралды. Және де мұз айдына орала салып қазір шайба мен қарсыластың аймағына беттеп барады. Алдап көрмек 2-1 қорғаушыны, бірақ одан шайбаны тартып алды әрине. Екі ойыншыны алдап өту оңай шаруа емес. Қолмен пас берген екен қазір. Сол себепті бас төреші ойынды тоқтатып отыр. Ойынның аяқтауына 4 минут 44, 3-ші кезеңнің аяқтауына әрине кешіріңіздер. Себебі 4 минутта 3 шайба соғуға болады. Сондықтан 3-ші кезеңнің соңғы сәттері. Да, вот так вот время убегает и убегает, и работает оно на Құлагер. Арлан был подарен такой подарок хороший двухминутный, но не смог воспользоваться шитауский клуб этой возможностью. Остается 4 минуты с половиной без малого, но это очень мало для того, чтобы отыграть 3 шайбы, но можно попробовать хотя бы размочить счет. Вот так вот Құлагер в группе Б начал с поражения, но в итоге вот момент. И в
конце концов Орлан еще и удаляется в концовке игры, когда осталось 4 минуты ровно. 2 минуты они поиграют в меньшинстве. И, ну и 2 минуты, конечно, за 2 минуты 3 шайбы не отыгрываются. Никита Иванов уходит в штрафной бокс на 2 минуты за задержку соперника клюшкой. Вот так вот сложился путь Кулагера до финала, проиграв Актюбе в овертайме, затем выиграв 3 игры подряд у хозяев льда алматинской команды 0-2, у Кулагера сейчас выигрывает, и скорее всего так и закончится игра. Если сейчас не забьют, будет 0-3. Вот она шайба. Гол. Гол. И это 0-4. Использовали свой шанс. И поприветствуем первых финалистов чемпионата Казахстана. Вот так вот. Кубка Казахстана. Прошу прощения, конечно же. Первый финалист. И забросил эту шайбу Дамир Рамазанов. Поздравляем болельщиков Петропавловской команды. Вот так вот в домик вратарю прошла эта шайба. 3:41 остается. Использует свой лишнего игрока. Использует шанс большинства, увеличивая тем самым счет. Но я думаю, что у Кулагера есть еще время для того, чтобы забить гол престижа, чтобы размочить счет, не в сухую уйти со льда. Вот сейчас хороший шанс мог быть, но долго принимал решение Владимир Боровков. Упустил драгоценное время. Еще бросок. Опасный момент. И снова будет большинство у Кулагера. Он показывает Яна Старина. Стари. Он уходит в штрафной бокс на 2 минуты. Ну вот и Кулагер уже... За задержку соперника клюшкой уходит. Вылетела шайба из ловушки у Ивана Полошкова. Могло бы быть еще опаснее. Но вот видите, говорит Ян, что якобы вставай, ничего не было. Но арбитр свистнул. И снова в большинстве играет Кулагер. Не думаю, что сейчас Кулагер прям побежит вперед. Им проще и лучше сейчас шайбу держать под контролем, никуда не торопиться. Времени навалом. 2:38 до конца игры, до конца третьего периода. И большую часть этого времени Ильгиз Нуриев бросает от синей линии. Большую часть этого времени команда Кулагер будет играть в большинстве, поэтому им сейчас торопиться абсолютно некуда. Они могут спокойно доигрывать это время большинства, и останется там буквально минуточка до конца игры. Вот так вот интересно заканчивается игра. Как мы и говорили, матч обещал быть интересным. Правда, на мой взгляд, Орлан, конечно, смотрелся предпочтительнее. Ну, так же, как и в игре с Алматой, с алматинским клубом. Хоккейный клуб Алматы смотрелся предпочтительнее Кулагера, но даже не смог забить ни одной шайбы. Так же и сейчас чемпион прошлого года смотрелся предпочтительнее, был... А Кулагер был аутсайдером сегодняшней игры. Ну, такой вот себе аутсайдер, да? Что скажешь, Азамат? Я, Дамир Рамазановтың шайбасына қанаттанған Кулагер командасы тағы да шабуылға беттеп
кезекті мәрте сан басында е болды. Әрине, құлагер командасы өзіңде атап өттің, Евгений, бұған дейін кубоктың жеңімпазы болған. Сондықтан бұл команданы толққанды аутсайдер деп санауға болмайтын еді. Және де сол үміттің бәрін толығымен ақтады деп ойлаймыз бұл команда. Үшінші кезеңнің аяқталуына 1 минут 45 секунд қана уақыт қалды. Соның 40 секундын қазір Петропавлдық команда 5 ойыншымен өткізеді. Қарсыластың 4 ойыншына қарсы. Және тағы да бір гол соғуға мүмкіндік бар. Қараңыздар, шабуыл Дмитрий Исмагилов бұл бүгін ойында 2 шайбаның авторы атанған. Және хет-триктің артынан барған сияқты еді, бірақ соққымен аяқтай алмады шабуылды. Арлан командасынан әрине бүгінгі ойында бұдан да көпті күткен едік. Қазір міне қақпашысын кезекті ойыншыға ауыстырған екен, себебі құлагер командасының сапынан бір ойыншы мұзайдынан қуылады. Мүмкін қарсыласқа бере салуға да болады ғой, шайбыны қазір берсе толыққанды сан басымына ие болып өнер көрсетуге болатын еді, бірақ оның орнына қазір 6-шы ойыншыны мұзайдына шығарған екен Душан Грегор. Тек қана қазір құлагер командасының ойыншысы шайбаға тиіп, бас түріші ойынды тоқтатты. Қарсыласын қолымен ұстаған үшін қазір 24-ші нөмірдегі сол баяғы Дмитрий Исмагилов мұзайдынан қуылып отыр. Бұл да болса әрине бірде кем дегенде бір шайбы соғуға мүмкіндік Арлан командасы үшін. Әрине жігіттер бір-бірін өздерін жігерлендіріп қолдау үшін шайба керек, себебі мұзайдынан шайба соқпай қайтса команда әрине бұл ойын ережесі бұзылған сәт біраз көңіл күйі түсіп қалатыны белгілі. Сондықтан да уақыт бар, мүмкіндік те бар, ең бастысы нәтиже керек, әрине гол керек. Жақсы пас, соққы, бірақ Андрей Янков әзірше соққының бәрін денесінің барлық мүшесімен қайтарып қақпасын аман алып қалуда. Әзірше голдан соққыны бағыттаған Антон Казанцев болатын, қараңыздар, өте сондай жойқын соққы болды. Бірақ қақпашы дер кезінде бұрыштан бұрышқа ауысып бұл шайбаны иеленіп отыр. Тағы да Арлан командасы шайбамен. Бұл жолы қандай шешім қабылдайды екен қорғаушылар? Тағы да қорғаушылар тарапынан соққы, бірақ бұл жолы қисық кетті қақпадан. Кезекті мәрте Казанцевке қайтып келген шайба. Екі қорғаушы ғана қазір ойнап жүрген сияқты бұл команда тарапынан, себебі шабуылшылар қақпашыға кедергі жасап жатқан бізде көрмейміз. Кезекті мәрте соққы. Тағы да бұл жолы қорғаныстағы жігіттер қақпашысына көмекке келуде. 10 секундтай уақыт қалды. Жақсы пас, қорғану керек. Бұл жолы да қауіптің бетін қайтара алды. Осымен соққы бола ма? Жоқ, өкінішке орай соққы да бағыттай алмады соңғы секундтарда. Ал құлагер командасын толыққанды 3 ұпаймен және осы кубоктың финалына шыққанымен құттықтайық, құрметті достар. Петропавлдық команда жақсы нәтиже көрсете алды, Б тобында бірінші орынға ие болып. Б тобында бүгінгі күні тағы да бір ойын ойналады, ол Алматы мен Теміртау командалары арасында, бірақ ол ойынның нәтижесіне байланысты емес. Әрине құлагер командасы қазір 10 ұпаймен Б тобында көш бастады, сөйтіп бірінші орыннан финалға жолдама алып отыр. Ал Арлан командасы 6 ұпаймен 3-ші орында қала бермек. Тиісінше Алматы командасы кешкі сессияда әрине Теміртау командасымен ойнап, қандай да бір нәтиже тіркелсе де 3-ші орын таласуға мүмкіндігі бар. Ал бізде құлагер командасының бас бапкері Олег Гущинмен сұхбат, сөз кезегі Тимур Сүлейменовте. Главный тренер хоккейного клуба «Кулагер» Олег Гущин. Олег Александрович, поздравляем с победой, поздравляем с выходом в финал. Из 4 матчей в группе 2-0. Можно сказать, что оборона стала залогом успеха? Ну, можно так сказать. Да, мы ставили перед игрой парням задачу терпеть, реализовывать свои моменты. В общем-то, ну, то, что запланировали, получилось. Сзади сыграли строго, внимательно. А впереди, ну, забили, что было. Но... будете играть завтра в финале. Третий матч за 3 дня. На этом отрезке сезона команда уже готова к таким нагрузкам? Тяжело будет.
Уже сегодня во второй половине игры ребята жабрами дышали. Все-таки здесь условия, ну, Алматы здесь воздух, кислород не хватает. Вот. Конечно, ну, у нас третий финал за 4 года кубковый. Вот. Раньше всегда делали перед финальными играми выходной. То есть, конечно, бы хотелось отдохнуть денек, перевести дух, раны залезать. Ну, что делать, регламент, он для всех одинаковый. Желаем вам удачи в финале. Спасибо. Завтра. Спасибо. Это был наставник хоккейного клуба «Кулагер» Олег Гущин. Я жарыс ережесі, жарыс регламенті барлық командаларға бір, сол себепті финалға дайындалу керек қазір Олег Гущин командасына. Естеріңізге сала кетейік, финалдық ойын ертең Алматы уақыты бойынша кешкі 19:00 өтеді. Ал бұл бүгінгі ойында тағы да орын алған қауіпті сәттерден қайталау. Арлан командасы әрине бұл командадан бұдан да жақсы, көбіре жақсы, немесе нәтижелі ойынды күткен болатын барлығы. Дегенмен Құлагер командасы қорғанысты жақсы ойнай алып, өз қақпасына гол соғуға мүмкіндік бермеді. Ал керісінше, қарсыластың қақпасына 4-1 жауапсыз шайба соға алды. Жанкешті ойын көрсетті, әрине қақпашы да, қақпашының есімізге екінші кезеңде мұрындан қан кеткені де бар, сол себепті Андрей Янков бүгін өз әріптестерінен және бапкерлерден алғыс естейік деген ойдамыз. Сонымен қатар қорғаныста да жігіттер жақсы өнер көрсете алды. Ал кейбір сәттерде әрине Арлан командасына міне жаңа ғана көргендей сәттілік жолдас болмады. Сәл ғана қақпадан қисық кетіп жатты соққылары. Ал назарларыңызда Дамир Рамазанов соққан 4-ші шайба. Бұл ойын сәтінде петропавлдық команда бір ойыншыға артық жүргенін айта кетейік мұз айдынында. Яғни сан басымдығын жүзеге асыра алды. Жақсы пас, қақпа алдында жалғыз қалып қойған 7-ші нөмірдегі ойыншы. Бұл қорғаушы, яғни бұнда айта кеткен жөн. Есепті еселей алды. Осылайша бүгінгі ойын және біздің трансляциямыз аяқталды. Сіздерге бұл ойынды тамашалауға көмектескен комментаторлар әріптесім Евгений Левкин және мен Азамат Мұратұлы жеңісті додаларда жолыққанша құрметті достар.